қаламызда зияткерлік мектебінде тату отбасы атты жаңадан қабылданған жоба өз бастауын алды. Бұл жоба 7-ші сынып оқушылары мен олардың ата-аналарының арасындағы қарым-қатынасты нығайтуға бағытталған екен. Да, данная программа помогает установить правильные связи между родителем и подростком. Благодаря этой программе дома мы практикуем некие нюансы, методики, приемы, что помогает урегулировать конфликты между ребенком-подростком и родителем, что очень важно в их нежный возраст, при этом не травмируя их психику и оставаясь при родительском авторитете. Отбасымызда, әрбір жексенбі сайын, біз балаларымызбен отырып, жексенбілік жиналыс ұйымдастырамыз. Бұл жиналыста әртүрлі мәселелерді шешеміз. Екіншіден, баламызды жақсы тәртіп үшін марапаттауға, біз әдейі кесте, ұпайлар кестесін жасап, әрбір жексенбі сайын балаларымызды марапаттаймыз. Осындай курстар әрбір мектепте болып жатса, өте жақсы болар еді.